Al, бастайық. Қазір адамдар жаймен кіре берсін. Так, мен интернетке кіріп олайын, жақсылап. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар, амансыздар ма? Егер YouTube каналдарыңыз бар болса, жүргізіп жүрген немесе ойларыңыз болып жүрсе алдағы уақытта каналдар бар кісілер, каналдарыңызды осы жаққа жіберіңіздер, атын жазып, мен мына жақта қазір ноутбукпен қараймын, каналыңыз қандай қателік жіберіп жатқанын барлығын осы жерде бірге талқылайтын боламыз. Ал енді бастаймын деп жатқан кісілер болатын болса, онда сұрақтарыңызды қоя берсеңіздер болады. Так, мен интернет кіріп алайын. Все, мен дайынмын, мына Давайте сіздер каналдарыңызды жібере беріңіздер. Жақында әдемі бір музыка болып қалсын. Давай кеттік, бастайық. Сәлеметсіз бе, каналымда бір ай ештеңе салмап едім, қазір просмотр жинамай қалды дейді, не істесем болады дейді. Оған дейін қанша уақыт болды жүргізгеніңізге каналыңызда, YouTube каналыңызда? Сөйтіп қай уақыттан бері тоқтатып қалдыңыз? В общем, бір айдың ішінде істемедіңіз ғой, иә? Қандай каналыңызды көрсетіңізші, мен көрейін. Аты қандай каналдың? Все, мен дайындалайын. Так, мына жақта қосылып тұр барлығы. Иә, жіберсеңізші, каналыңыздың атын жіберіңіз. Так, кет кукуруза. Кукуруза десе шығам екен, сіздікі? Өйткені ондай тема көп шығар. Сіздің каналыңызға бірінші настройка етіп көріп, кукуруза деген темаға қатысты. Өйткені кукуруза деп жазса, сіздікі шықпайды каналыңыз. Сізге хотя андай басқаша бірдеңе істеу керек. Бір андай хотя бы андайыңызды жіберіңізші. Мына жерде бар ма екен? Логин. Логин жіберіңізші, логин. Кукуруза десе шықпайды сіздікі. Так. Разбор жасап жіберіңізші, Казмер Марвел. Так, кеттік. Давайте сіздер просто так Марвел екен ғой.
Шыға ма, шықпай ма андай. Мынау ма 661 деген? Осы болса иә деңіз. О, каналдың сілтемесін жібермеңіз андай, мадам деген ғой, Бот подкаст. Марвел 03 деген осы ма? Осы болса иә деп жазып жіберіңіз. Сіздер қазір просто так экранды бір-екі рет басып, лайк басып отырсаңыздар, сөйтіп каналыңыздың атын жіберіңіз. Мен каналдарыңызға разбор жасап берем. Болмаса басқа да YouTube каналы бар таныстарыңыз болса жіберіңіздер. Ол кісілер де не алғасын. Тексертіп алсын. Так, Казмарвел. Так. Шапка нормально болады. Қатты емес, енді сәл-сәл енді детский екен көрініп тұр. Мектеп оқисыз ба сіз? Ана жақта сілтемелерді тоже көбейтіңіз, өйткені бұл YouTube жалпы бүкіл әлеуметтік желі бір-бірімен связан нәрсе болғаннан кейін описанияны нормально толтырыңыздар ғой, енді жалпы барлықтарыңыз осы о канале деген жақтағы описанияны полностью жазыңыздар. Бұл жерде не жазылады? Бұл жерде мына канал сәлемдесесіздер. Бұл канал қандай канал? Бұл жерде не нәрсені айтасыздар? Қандай адамдарға керек? Қалай халыққа пайдалы болады? Соңында тіркеліңіздер, осындай болады деген сияқты айтып кетесіздер да. Астың жағында сілтемелер тұру керек. TikTok, Instagram, басқа. Казмарвел қайттан көрсем қазір. Типа андай болып тұру керек. Мына жақта қазір Instagram, TikTok, Telegram дегенде тұр ғой. Осы сияқты барлығы шығып тұр керек сіздерде тоже. Өйткені Telegramға мақұл, Telegramға кірсін кірмесін, Instagramға кірсін, TikTokқа кірсін кірмесін, бәрібір бірақ ол болу керек. Ол YouTube'тың өзінің заңы сондай. Так, Казмарвелға кетті қайтан. Ол Казмарвел дегенде не да? Biraz kuruş. Экранды қатты көрсете бермей қойын. Сәл осылай өте берейін, мақұл. 2023 апрельде ашылған. 661 подписчик нормально. Уже бірақ бұл уақытта уже монетизация қосатында уақыт болып қалды уже. Енді Марвел туралы болғаннан кейін енді бір не жоқ та, жүйе қатты емес. Құмырсқа адамның көзімен көреміз. Көрейікші. Мынаны өзіңіз типа кино шолу сияқты жасағасыз ғой мынаны, Кино шолу сияқты жасаған болсаңыз, онда әдемі, мощный күшті. Мен андай просто Марвелдің видеоларын типа алып сала салдым деп ойлағам ғой. Онда күшті, мощный, әдемген. Бұлар жақсы көтеріледі дейтін, Құдай қаласа. Енді жиналып жатыр ғой. Уже жақсы, 7.000, 1000, 4000, 6000, 16000 уже монетизация қосылатындай жақындап қапты. Почти сағаттарда жақындап қалған шығар сізде. Подписчик жетсе болды уже. Күшті екен, маған ұнады уже. Қазір. Бәріне сәлем, бүгінгі видео. Ваканда Навиди киносын қысқаша айтып беремін. Киноның басында Джала белгісіз ауруға шалдыққан. Жори оны емдеуге тырысады. Джаланы қара пантераның күші беретін жүрек тәрізді көлік құтқарар еді. Бірақ Киллмонгер өсімдіктерді өртеп жіберді. Осындай өзім жаман қатты көремін ше.
Канал өте күшті, әдемі. Типа обложкасын қараңызшы, обложкалар да өте әдемі екен. Наушник көрініп тұр, еще тақырыптары да өте әдемі. Бұларға вообще не еді жаңағы кино шолуларға вообще настройка дейтін нәрсе керек емес қой, кәдімгі прикол сияқты нәрсе ғой. Приколдарды пранк түсірсең, прикол түсірсең өзіме-өзі кете береді ғой, мысалы. Кеше детский каналдарға қатысты нәрселер, кино шолу дегендерге қатты бір настройка керек емес. Бұл жерде өзіме-өзі қызық болса болады, кете береді ары қарай. TikTok-тың алгоритмі сияқты видео жалпы рекке шығуы, ол видео просмотр соңына дейін көретін болса, бір адам соңына дейін көретін болса, видео рекке шығып кете береді. Мынаны енді көретіндей ғой же, сапасы да өте күшті, жаңа көрдіңіздер, обложкаларын да қараңыздар. Енді мына жақты сәл басқаша қылып жүрсек, мына жерлерді вообще дерзкий қылып жүрсек күшті болады. Қазір Marvel деген жазуды ма или маған өзі айтып отыр ғой, маған не қылма деп. Экранды көрсете берме деп жазып отыр маған. Бір кімде қандай канал бар? Неге мынау бүйтіп тұр, неге? Қазір мен немді реттеп алайын. Қазір барлықтарыңыз көремін. Осынау ноутбук не қалды? Болды. Все. Кеттік, келесін көрелік. Көзіме көрінгенін көріп кете берейінші бұнда. Қосылайық, лав деген, қосылайық, ондай тема қатты немес шығар, керек па, керек емес па? Жаңа мадам дегенді көрейінші. Мадам бет. Мадам. Кукуруза. Мадам кукуруза. Бірақ ана кукуруза дегенге уже сізге настройка жасау керек. Өйткені кукурузада іздегенде шықпайды каналыңыз. Канал шығатындай болу керек. Кеттік. 332. Ой, 2013-те ашылған міне каналыңыз не? Алдында SSR деп айтып жатқаным осындай ғой. Баяғы каналдарды жүргізіп видеолар рекке шықпай қалды да. Мынаның барлығы неге байланысты ғой? Тоже бұл да рекке шығуға да шықпауға да байланысты мына ше. Кейбір кісілер болады, осы баяғыда ашылған каналдардың, мысалы, қазір 2013-те мысалы ашылған канал ғой енді бұл. Бірақ кейін жүргізген шығарсыз, білмеймін енді, осы 1-2 жылдықтың ішінде жүргізген шығарсыз. Бірақ баяғыда ашылған канал болғаннан кейін ол сол ашылған уақытпен бүгінгі соңғы күннің аралығында, соңғы салынған видеоның аралығындағы уақыттың бәрін есептеп аналитиканы шығарады да. Сол үшін де бұл рекке шығу да тоже наған да байланысты. Одан да мына подписчик ешнәрсе болмаған болса, мына каналдың орнына басқа канал ашып, сразу осы видеоларыңызды соған салып бастасаңыз, ол одан да тезірек дамып кететін еді, өйткені сразу рекке шығарып. Қазір бұны да көріп шығамыз. Мына жаққа сілтемелер қойыңыз, ол канале мына жерде ешнәрсе жоқ. Қазір қараңыз, астың жанында сілтемелер болу керек. TikTok, Instagram, басқа барлығы. Мына жақта ешнәрсе керек емес, уже сізде 1000 подписчик жоқ. Сіз жалпы андай бір жерден алған видеоларды сала берген сияқтысыз ғой. Олар рекке шығу қиын ғой олардың. Мысалы, басқа бір жерден көшіріп алып сала салу деген тоже қиын, ондай нәрселер. Одан да осы суреттерін нелерін қырқып алып, өз даусыңызбен жазғаныңыз жақсырақ. Егер мыналар өз даусыңызбен болмаса, көрейінші аңыз. Жиі талқыланатын сұрақтардың бірі ол жеңіл босану. Өз даусыңыз ба? Және толғақ шақыру жолдары, және малина жапырақтарынан шай жасап, соны толғақ
уақытта жеңілдетудің әдістері айтылады. Бұндай малина, яғни таңқурай жапырақтарын сіз дүкен немесе дәріхана сөреуінен аласыз. Немесе үй жағдайында Тақырып жеңіл босану. келесі видеода көрсетіп өтетін боламын. Ал қазір оны қалай пайдалану және қалай пайданы асыруға болатынын Сізге нені түсіну керек, логиканы түсіну керек. қазір айтып кетейін. әлем Жеңіл босану, толғақ шақыру, жеңіл толғақ, тез босану. Жалпы барлықтарыңызға айтарым, логиканы түсініп алыңыздар. Мысалы тақырып, жалпы сізде қазір настройка жасалмаған ғой, енді настройканы жасау керек сізге. Полностью настройка жетіп шығу керек. Компай айтпайшы. Экран. Қайта-қайтадан тиктоктан маған неге батыр, уведомление келіп жатыр ғой. Короче, сіздің настройкаңыз жасалмаған, каналдың настройкасы жасалмаған, ключевой сөздер, каналдың ключевой сөздері жазылмаған. Соларды жазып шығу керек. Сіздің темаңыз қандай, тақырып жалпы каналдың несі қандай? Негізгі мақсаты қандай, жүйесі қандай? Соған қатысты каналдың ключевой сөздерін жазып шығасыздар. Каналға ол полный каналдың несіне. Мысалы мен мобилографпын ба, мобилографияға қатысты жүргіземін ба, онда мен ана жаққа телефонмен видео түсіру, айфонмен видео түсіру, мобилография қазақша мобилография деген сияқты теманың бәрін сол жаққа жазамын. Егер мен гинекологпын ба, гинекологияға қатысты нәрселер жазып шығамын. Урологпын ба, урологқа қатысты нәрселер жазып шығамын деген сияқты. Сізде қазір мадам кукуруза деген канал жалпы бір андай не бар ма өзі жүйе бұл жерде? Қазақстанда өз бағаңызға типа жүктілікке қатысты сондай сияқты ғой енді, иә, түсінікті. Сізге настройка жасауды дұрыс түсіну керек. Әйтеуір ана теги жазса болды, ключевой әйтеуір бір сөз жазса болды емес, настройка жасауды дұрыс түсіну керек. Мысалы сіздің тақырыбыңыз жүктілік, мысалы жеңіл босану сіздің тақырыбыңыз. Бұған қатысты сізде ешқандай да каналдың еш нәрсесі жазылмаған да, настройкасы оған қатысты жазылмаған. Әйтеуір бір жүктілік деген нәрселерді, кейбір нәрселерді жазып қойғансыз, бірақ жеңіл босану, толғақ шақыру деген сияқты тақырып тұр да сіздің тақырыбыңыз. Бірақ оған қатысты ешқандай да теги де жоқ, ключевой сөз де жоқ, жалпы описаниясы да оған қатысты болып тұрған жоқ та. Сол үшін де бұл сіз жалпы логиканы түсінуіңіз керек бірінші. Жалпы логиканы түсінуіңіз керек. Сосын барып настройка жасайсыз. Әйтпесе ол жерге көрінген сөз жаза беру ол керек емес. Текке каналда төмендетіп тастайды. Сосын шортсты көбірек салыңыздар. Шортсты күнде бір видео салуға тырысыңыз. Шортс сіздің темаңызға қатысты емес темаларды салмай қойыңыз, керек емес ол. Онда жүктілік па, сол жүктілікке қатысты, гинекологияға қатысты ма, соған қатысты нәрсені жүргізіп беріңіз болды тек қана. Қосылайық лайв деген көрейінші. Ол бәрі не да, қосылайықтың видеолары ғой, премияны біліп тұрмын ғой қазір, ол керек емес та, ол әшейін экран записпен түсірілген видео болғаннан кейін. Сонда да көре салайын. Қосылайықты ұнатпаймын десең, так, қосылайық лав деген мына жерде енді көп сияқты ғой. Бұның қайсысы енді? 322 мың подписчик емес шығар енді, явно. Мына екеуін біреу ма? Ол бәрі қосылайыққа қатысты нәрсе екен, ол настройка не деп жасайсыз, ол бәрі бірдеңені битіп кетті, соғып кетті деген сияқты тақырыптар шығар ол жерде. Үш дейді, экран запись емес дейді. Да? Не енді ол қазір көрейік. Тым жоқ қой, жерде ешнәрсе жоқ қой. Жалпы бұл разбор жасайды дегенде де бір, хотя бір разбор жасайтын бірдеңе болу керек қой, сізде ешнәрсе жоқ қой, дым жоқ. Сізде нөлден бастап, басынан бастап істеу керек. Ешнәрсе жоқ сізде қазір. Мынау деп айтайын десем, вообще ешнәрсе жоқ. Настройка дейтінде ешнәрсе көріп тұрған жоқпын, тақырыпта жоқ. Оған настройкада жасап қатырмайды сияқты. Сізде ешнәрсе жоқ жалпы. Жасау керек болды басынан бастап. Ол емес, енді қайсысы? Мынау ма?
Домикс қазір сіз істейміз. Давай кеттік. Мынау осы болмаса сразу шығып кетейік. 2-2 дейді. Мынау ма? Мына жақ толтырып шығыңыз, описаниясын толтырыңыз, астына сілтемелер қойып шығыңыз, полностью. Шортсты күнде бір шортс салып отыруға тырысыңыз. Шортстар жақсы, қосылайктың темаларын бәрі шортсқа жақсы кетеді ғой. TikTok сияқты нәрсе ғой. Шортсқа күнде бір видео салып отыруға тырысыңыз. Ұзақ видеоларды аптасына кем дегенде бір видео салып отырыңыз. Бұл жерде енді бір настройка жасайтын ешнәрсе көріп жоқпын, себебі тақырыптары бір жүйелі емес, бір қаттандай бір қосылайыққа қатысты настройка жасасаңыз, теги, каналдың ключевой сөз дегендерге қосылайықтағы қалаулым деген сияқты сөздер жазатын шығарсыз, басқа бір андай бір не жоқ та, бір жүйелік не жоқ. Мысалы, Данияр Ханзадан туған күніне әйеліне ерекше сыйлық, мынаған настройка жасау деген керек жоқ. Ол главный видео қызық па, ол рекке шығып кете беретін темалар. Жалпы мына жердің бәрі енді ол өзінің несі, шапкасы, өзінің логотипі, ол жағынан ешнәрсем жоқ. Главный бұл жақта видеоларды тоқтамай салып отыра беру керек. Экран запись болса, экран запись. Телевизордан түсірсеңіз, басқа болса да, тезірек салып отқаны жақсы. Бірақ енді телевизорда түсірілген нәрселер авторский болып келеді, көбіне, өйткені олар YouTube-қа по-любому салады ғой, телевизордегі видеолардың бәрі YouTube-та бар. Сол үшін де оның сіздің қанша 1 секундын қолдансаңыз да, ол сізге жалпы авторский болып келеді. Кеттік, Домикс. Тез істейік. Бұл жол кеше енді біраз адам күтіп қалды да. Бүгін енді тез жасаймын. Созбай ақ қойын. Қалған нәрселерді жекеге жазып істей бересіздер. Так, Домиксқа кетіп қалды. Домикс. Кеттік. Домикс 8 мынау қоя. Менторство қаншаға дейді? Кеттік, мынау. Жалпы курсқа қатысты ондай темалардың барлығын жекеге жазып сұрай берсеңіздер. Кеттік, Домикс. Жалпы не туралы тема өзі? Мына жақтың бәрін толтырасыз сізде. Сізге де айтатын нәрсем. Мына жақ толады. Астың жағына тоже сілтемелерді қойып шығасыз. Сообщество тоже қою керек мына жаққа, өйткені 1000 подписчик бар сізде. 1000 подписчик деген уже мынандай посттар салына береді, суреттер саласыз, опростар жазасыз, оның бәрі каналдың рекке шығуына, каналдың ахватын көтеруге тікелей байланысты нәрселердің барлығы. Әшейін бір шапканың өзінің рөл атқарады, логотиптің өзі рөл атқарады, мына жердегі описанияның өзі үлкен рөл атқарады. Сол үшін де мына жерде тоже сізде 1000 подписчигіңіз бар ғой уже, пост сала берсеңіз, сурет салыңыз, мынандай опростар салыңыз деген сияқты. Шортс енді сіздерге шортстың темасы. Мынаның бәрін қайдан алған видеолар, мынаның барлығы өзіңіз түсірмедіңіз ғой, яғни бір жерде алған шығарсыз. Или басқа нәрсе ма, не нәрсе бұлар? Көрейші, не нәрсе? Қандай, музыкада қандайлар ма? Қазір қойылсын, не екен көрейші бір. 200 бен 500-дің арасы жалпы. Музыка салып отсаңыз болмайды, керек емес ондай нәрсе. Текке андай авторский ұстап қалады. Канал банға кетіп қалады. Мен де оны тест жасап көргем, музыкалық канал ашып, бір айдың ішінде 11800 подписчик жинадым. Бірақ бір айдан кейін канал банға кетіп қалды. Жалпы каналда ешқандай настройка жасалмаған, оценка 0 болып тұр. Сізде Домикс деген кісі настройка жасағанда сізде не туралы жасау керек екенін түсініп тұрған жоқпын, бірақ канал не туралы екенін оценка сізде 0 болып тұр. Каналды полностью жасап шығу керек. Каналдың настройкасы жасалу керек и әр видеоға жеке-жеке настройка жасау керек. Конечно, заставкалар керек. Видеолар бір-біріне жалғану керек. Мысалы, бір видео 100 000 просмотр жинады, біреу 100 просмотр жинады ғой. 100 000-ның артына ана 100 просмотр жинағанда жалғап қою керек. Соңғы 5-6 секунд қалған кезде ана видео шығып кетсе, тоже мынаны көрген адамдар ананы да көреді деген сияқты. Енді мына жерде енді
американский канал болатын болса, бұны маған көрсетпей қойыңыз. Негізі американский канал болғаннан кейін бұны ағылшындағылар ғана көрген жақсы, өйткені Қазақстанға қарай бұрып жүреді оны. Жалпы Қазақстанда ешкімге көрсетпей қойыңыз. Американский каналдарды мен қарамай қойын, текке каналдарыңызды құртып жүремін мен. Кеттік. Привет, Алмагүл ханым. Асылжан менің каналымды қарап беріңізші дейді. Қараймын, бәріңіз қараймын. Кеттік. Көзіме түскенін істеп отырмын. Мың бір. Бүгін енді біраздан барлығына істеуге тырысу керек. Өйткені кеше үлгере алмағам. Неге жазбады? Al жазбаңыз. Я барлығыңызды көремін ғой. Маған WhatsApp-пен жазып отыр уже. Бәріңізді қараймын. Просто қана тез айтам, тез. Аржан? Неге мынандай ағылшынша жазбай қалды? Мынадан ба? Сөз болды. Болды. Жаңа 1001 кеңес қайықта? Кеттік, 1001 кеңес. Мынау қоя сіздіке? Все, осы логотип осы. Алтын арына қарай саласыз. Қарайым қазір. Артық болмас білгенің дейді. Шапканы өзгертіңіз. Шапка өте простой. Мынау бірақ мына жер әдемі екен. Логотип күшті екен. Логотип нанты несін наған қатысты білсеңізші, күшті қылып, осы сияқты қылып. Хотя бы несін ба, андай светтерін ұқсастырып ба. Мына жаққа сілтеме қоясыз. О канале жақта. Описаниені сәл көбірек жазыңыз. Пайдалы кеңестермен бөлісемін. Пайдалы кеңестерді жіберіп алмас үшін каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Бірақ жалпы түсінікті. Пайдалы кеңес ақыл. Мына жерге бірақ сілтемелер қойыңыз. TikTok, Instagram, YouTube, анау. YouTube емес, жалпы Telegram деген сияқты. 2001 подписчигіңіз бар, бірақ мына жаққа ешнәрсе салмапсыз. Мынаған салуыңыз керексіз. Сурет салуыңыз керек. Опрос салуыңыз керек, басқа нәрсе салуыңыз керек. Оның бәрі каналды дамытады ғой. Сол үшін тезірек мынандай нәрселердің бәрін салып жүргізіңіз. Қай жылы ашылған? 2022-де ашылған, жақсы. Уже 2000-нан асып кетіпті. Шортстың просмотрлары аз екен, бірақ шортсқа қатысты мен ешнәрсе айтпай қойын. Шортсты тұрақты салып отыра беріңіздер. Ол жаққа да негізі настройка жасауға болады, бірақ мен ол жақтың настройкасын айтпай қойын. Мына жақтан бір-екеуін айта салайын. Так, құлпынай жайлы факт, мандариннің 20 пайдасы. Давайте мандариннің 20 пайдасын көрейік. Мандарин цитрусты жемістердің ішіндегі көпшілікке белгілі әрі кең тараған жемістердің бірі. Кез келген мерекеде дастарханнан үзілмейді. Бұл жемістің пайдалы тұстары өте көп. Мандарин әсіресе аскарин. Жақсы. Көріп бересіз ба? Көріп берем. Тақырып, так, мандариннің 20 пайдасы. Жалпы каналдың настройкасын жасауға түсінігі, сізге каналдың настройкасын жасау керек. 1001 кеңес, каналдың ешқандай да несі жоқ. Бірақ жалпы теги жазғыз, тегиде де негізгі нені түсіну керек та, ол әйтеуір бір сөз жазу керек емес. Мына жерде ешнәрсе, мысалы, каналдың ешқандай ключевой сөз жоқ, тегиге жазғыз, бірақ теги ол логикалық тұрғыда дұрыс емес. Әйтеуір бір денсаулыққа қатысты кеңестер, андай-мындай деп жаза бергіз. Ол тақырыпқа қатысты тікелей болу керек. Мысалы, мандариннің 20 пайдасы ма, мандариннің 20 пайдасы деген сөз мына жақта тоже болу керек. Сосын мынандай жазбай қойыңыздар, керек емес. Тақырыптың барлығын үлкен әріппен жазу деген.
Оны тақырыптың бәрін үлкен әріппен ешкім іздемейді ғой оны. Мандариннің 20 пайдасы деген наоборот кішкентай әріппен іздеуі мүмкін. Сосын м деген әріп үлкен болсын, қалғандары кішкентай әріппен жазыла берсін. Сөйтіп іздейді, ол белгілі. Бірақ жалпы логиканы сәл-сәл түсініп алу керек. Уже сәл-сәл негізі ютубтан білесіз, сіз ютубтан хабарыңыз бар, бірақ сәл логиканы түсініп алу керек сізге. Логика керек. Сосын обложка жайына айтайыншы. Обложкалар енді жалпы болады, бірақ сәл простойлау болып тұр. Мысалы, мына светтер уже көрінбейді, қызыл мен андай светтер араласып қалғаннан кейін светтер көрінбейді. Темный андай қоңыр қара светтерге қызыл свет келмейді, вообще келмейді. Ашық светтерге андай көк свет деген келмейді деген сияқты. Сәл обложкаларға сәл жұмыс жасасаңыз, примерно түсініп тұрсыз, сіз ютубтың темасын жақсы біліп тұрсыз, бірақ сізге сәл логиканы түсіну керек, и каналдың мынаның бәрін уже немқұрайлы қарамай жақсырақ жасау керек. Шапкасын, мына жақтың бәрін, сосын мыналарды деген сияқты. Сосын жаңағы нені айттым ғой, логиканы айттым ғой. Мына жерде жазылған тақырыптар тұр ғой, құлпынайды жайлы 15 факт, бұл тоже тегиде де тоже болсыншы, сол кезде дәл осылай сөзді іздегенде сіздің видеоңыз алды қарай шамалы оценка көтереді. Мыналар оценка минимум 40-тан жоғары болатын болса, ол жақсы болады. Рекке шығуы жақсырақ болады. Видеоларында адамдар іздей ма, соны ойланып, видеоны жүктеген дұрыс болашақ ютуберлер дейді. Конечно. Бір кісіні көрейші, жаңадан бір жазып отыр. Так, не деген? Үлкен әріпімізді берейін ба, кішкене әріпімізді берейін ба? Joaquim ARU05. Free Fire жайлы ма? Free Fire'ға жалпы настройка дейтін бір настройка керек емес Free Fire'ға. Бірақ несі күшті екен? Обложкалар күшті екен. Бірақ кейбір нәрселер көрінбей қалған сияқты, бірдеңе. Сіз тоже американский канал болатын болса, оны маған көрсетпей қойыңыз, керек емес американский каналдарда. Мына жақтың бәрін толтырып шығыңыз, ағылшынша американский канал болатын болса. Астына сілтемелер керек емес уже. Американский канал болса, сілтемелер керек емес. Мына жақты көрсетпей қойын. Сосын шортс көп салыңыз, шортс сізде 0 екен. Шортсты көп салу керек. Мыналарды әрмен қазақша екен ғой. Мыналарда енді бір настройка дейтін настройка керек емес қой, мысалы алмаз алу, бірдеңе алу дегендерге. Бірақ жалпы Free Fire'ға қатысты ключевой сөздерді, тегилерді барлығын Free Fire'ға қатысты толтырып шығыңыз. Free Fire ойнау, Free Fire жайлы бірдеңе дейтін. Жалпы Free Fire'ды қалай көп іздейді? Мысалы тақырып бүйтіп жаза салайыншы ана жерге. Орысша жазайын. Free Fire ма? Қалай жазылады өзі? Free Fire дей ма? Интернет істемейді ма? Осы жерге жалпы поиске Free Fire деп жазсаңыз, өз астына өз неше түрлі нелерін шығарып береді. Міне шықты. Free Fire'ға қатысты көп ізделетін сөздер. Ойнап ақша тауып ойнаймыз. Примерно осылар өзі көп ізделеді деген сөздер, осыларды ключевой сөзге и тегиге осыларды көп жазасыз. Өйткені сізде оценка мінекей 0 болып тұр. Кеттік келесі. Аға қарап беріңізші, мен вообще алдыңғы эфирден бері жазып жатырмын дейді. Болды қазір. Нұраят. Бірінші ма Нұраят сенікі? 6 подписчик бар деген. Осы болса, я дей сал.
Бұл емес па? Емес па? Так, енді оны қайтып табамыз, Нұрайат. Мынау ма, екінші ма? Нұрайат топ дейді. 57 подписчик бар ма? Логин жазбасаң шықпай жатыр. Бұл жерде Нұрайат деген сияқты настройка жасау керек қой, Нұрайатқа қатысты. Сол кезде шығады. Қазір сізде Нұрайат деп іздегенде шықпай жатыр, көрдіңіз ба? Сол үшін настройка жасап шығу керек. Английский ма? Дейтіңізші. Кішкентай айтпен жаза беремін. Ол үшін іздеп. О? Нұраяттың көрейік. Нұрайат, нешедесің сен, Нұрайат? Неше жастасың? 2023 жылы ашылған екен. Достым, мың подписчик жетсек дейді. 12-десің ба? Қазір бүйтіп айтқанмен. Нұрайат, жалпы мына жердің бәрін толтыру керек болады. Саған о канале дегендерді толтыру керек. Оны сен настройка арқылы толтырасың. Мысалы, мына жерде каналға бүйтіп кірген кезде үстін басса, мына жерде творческая студия деген бар. Осының ішіне кірсең, настройка дейтін астың жағында 2 настройка шығып тұрады. Сол настройка деген жердің біріншісіне кірсең, осы жердегі описанияларын, шапка, логотип, шапка бәрін жасау турлары бірінші. Екінші настройкасы осы жердегі жалпы ключевой сөздер, теги дейтін нәрселердің бәрі екінші настройканың ішінде. Осы творческая студияның ішіне кірсең, настройкасын жасап шығасың, жақсы ма? Сосын мына жақтағылар енді мақұл, енді кейін үйреніп кетесің бұларды. Бұл тұра берсін. Описаниясын жазып шық. Хотя енді видеолар айта берейінші. Видеоларды не туралы? О, күшті. Әдемі екен ғой. Влог түсіреді екенсің ғой. Менің телефонның ішінде не бар? Бөлменші челлендж. Менің жаңа YouTube каналым. Жалпы біраз тоқтап қапсың ғой, иә? Тұрақты салып отыра бер, бұларға қатты настройка дейтін ешнәрсе керек емес. Главный тоқтамай салып отыра бер, блог болғаннан кейін. Блогтарға бір настройка ешнәрсе керек емес. Өйткені бір 24 сағаттың ішінде не істедім, мынаған қатысты қылып бүйтіп настройка істейтін нәрсе емес та ол. Главный тоқтамай сала бер. Жақсы, күшті екен сенікі, әдемі екен. Тоқтамай сала бер, иә? Молодец, күшті. 12 жасында баставатсың ба, 13 жасында өшсен ақша табатын болсын ютубпен, жақсы. Так, келесі. Жамиля Салом. Жамиляның каналын көрейік. Тәуелсіздік алған жылдары елге оралған қандастарымыз түрлі салада Қазақстанның дамуына үлескен. Нұржамила Назарбек кім дейді? Сіз ба Нұржамила Назарбек деген? Қағазға қас сызамыз. Блин, күшті екен шапқаны қарашы, обложкаларын. Мощный екен аксынка. Вот әдем, күшті. Сұлулық салонына бар кісі, мынаның бәрі енді сол бір неде ұжым болып жұмыс істейтін кісілер ғой, логотипі күшті екен, өте әдем. Мына жақ толтырып шығасаңыз, о канал жақтың мына жақ сілтемелердің бәрін. Бұл канал не үшін ашылған, кімге пайдалы, соған қатысты толтырып шығыңыз да. Астың жақта сілтемелерін қойыңыз. Мына жақта заказ беру үшін жаңа инстаграмдарыңыз бар, тиктоктарыңыз бар ғой, явно солардың барлығын мына жерге қойып шығу керек.
ол мына жаққа кірсін кірмесін қаншама 3 мыңнан асып кетті ғой адамдар. Солардың бәрін сілтемелерін қойып шығыңыз. Әр видеоның астында да сілтемелер қойып жатқан шығарсыз. Сол сияқты солардың бәрін мына жаққа тоже қою керек. Шортсты күнде бір шортс салып отыруға тырысыңыз. Шортс өте аз. Шортс деген өйткені сіздің подписчигіңізден бөлек адамдарға көрінеді. Басқа адамдарға көрінгеннен кейін бұның алгоритмі тура TikTok-тың алгоритмі сияқты болғаннан кейін тезірек көтеріліп кетті. Ол алғашқы 100 просмотрды бесплатно береді. Мінекей уже алғашқы 100 просмотрлар мыналар уже дұрыс салынбағаннан кейін жиналмайды. Басқа жақтан көшіргеннен кейін мысалы. Бірақ TikTok-тың алгоритмі сияқты 100 просмотр болса, ол 100 просмотрды бесплатно береді шортс. TikTok-тың алгоритмі и Instagram-дағы Reels үшеуінің алгоритмі бірдей. Подписчиктен бөлек адамдарға көрінеді, и қызық болса олар рекке шығып кете береді деген сияқты. Сол үшін де шортсты күнде біреуін салып отырыңыз. Сол кезде сізге подписчик одан сайын көрінеді. Біз былай айтамыз да, қазір шортс қосылды. Бұл дегеніміз біздің ақшамызды 2 еселейді деп айтамыз. Не үшін? Мақұл, шортстағы түсетін ақша ол тиын тебен ғой шейін. Бірақ біз оны мына жақтан қаншама мың адам келеді ғой мына жаққа. Сізде болған дейін 1000 адам болатын болса, мына жақтан қаншама адам шортсты көріп келеді ғой, біздің подписчигіңізден бөлек. Ананы көрген, ұзақ видеоларыңыз көргеннен кейін ол тоже ақшасын көбейтеді деген сияқты. Шортсты көбірек салыңыз, бір айдың ішінде 30 видеоға дейін салып отыруға тырысыңыз. TikTok-та, Instagram-да салып жатсыздар ғой видеоларды, сториске, басқаға, соның бәрін осы жаққа сала беріңіз. Кеттік келесі. Так, мына жақта қағазға қас сызамыз, қас сызу үлгісі дейді ғой, күшті тақырыптар күшті екен. Описаниясы. Instagram, жаңа TikTok дегендердің бәрін жаңа бұл каналы деген жаққа қоясыз ғой, жақсы ма? Олардың барлығы. Ол уже оценканың өзін қараңыз, басқаша уже оценка 68-ден жоғары қарайды. Дәл осылай оценка деген өте жоғары болып тұр керек. 40-тан жоғары болатын болса, ол жақсы деген сөз. Сол кезде просмотрлар жақсы жинайды. Сізде оценка нормальный болып тұр. Өйткені сіз жақсы теманы түсініп тұрсыз. Міне көрдіңіз бе, уже жанында көрсетіп тұр уже. Қағазға қас сызу үйренеміз деген қасында 1 деп тұр уже. Дәл осылай жазып іздейтін болса, мына кісінің каналында, мына кісінің видеосы бірінші орында тұрады деген сөз. Қас сызу үлгісі деген кезде мына кісінікі бірінші шығып тұрады. Мысалы былай. Мен қас сызу үлгісі деп іздеп көре салайыншы. Үлкен әріппен жазып па? Мінекей осы кісі сияқты жасауларым керек. Мінекей уже мына кісілердің видеолары бірінші шығып тұр. Одан кейін барып мына кісілер шығып тұр. Мына каналдар. 2 видеосы алдыңғы орында екен. Қас сызу үлгісі деп іздеген кезде іздейді ғой қыздар қас сызу үлгісі деп. Уже конкуренция средний дейді. Бірақ іздейтіндер сәл аздау екен қас сызу деп. Енді бәрін көрсетіп тұр аналитикасын. Өте дұрыс, өте күшті. Мына канал маған ұнады. Жасмина, каналыңыз күшті. Молодец. Бірақ шортс не дегенде тоқтамай сала беріңіз, Кеттік келесі. Динара Бекназарова менікін көріп беріңізші. Бекназарова Динара, мен сіздің көрмедім ба кеше? Или басқа кісі ме? Давайте просто экранда бүйтіп басып отырайық та, лайк басып, не алып. Мен айта берем, мен сөйлей берем. Зарядым нормально әзірге. Сосын басқа кісілерге де тоже жіберіңіздер, басқа кісілерде не алсын. Каналдарын тексерсін басқа кісілерде. Өзім осылай арасында ғана осылай разбор жасап отырам. Сіздің каналыңыз мына ма? Осы ғой, логотипіңіз осы екен. Рахмет. Майнкрафт ойыны жайлы түсірсеңіз, жалпы ойынның барлығы жақсы. Егер жақсы ойын алатын, қазір қызық ойын болатын болса, мен өйткені ойын ойнамаймын да, мен білмеймін. Майнкрафт, PUBG деген ойындарды вообще білмеймін. Просто PUBG деген атын жақсы білемін. PS дейтін нелер ғой да. Майнкрафт деген ойынды білмеймін өзім. Может, көп ойнаймын ма, қазір актуальный ойын ба, онда жақсы ізделеді деген сөз. Дұрыс. Динара Бекназарова, сізге де айта берейін сразу, жаңағы о канале жақтағы сілтемелерін тоже қойып шығыңыз. Сізде де ешнәрсе жоқ. Не жазғыз, тек қана описание жазғыз. Мына жақта сілтемелер болу керек.
ол жаққа адам кірсін кірмесін, бірақ ол бәрібір болу керек. ютубтың алгоритмі бойынша, ол ютубтың ережесі. Ол 200 подписчик екен, қанша айда? 2015-те ашылған. Жалпы жаңа айтқанымдай, бұрынғы ашылған каналдарыңыз болатын болса, оны жүргізбей ақ қойыңыздар, керек емес деп айтқаным сол. Бірақ енді сіздің просмотрларыңыз, подписчиктеріңіз бар ғой, енді оны жалғастырып кете бересіз. Бірақ сіз былай қарасаңыз, 5 ай бұрын бастағасыз да, бұл нені? 5 ай бұрын, 2 ай бұрын, әр кезде бір, в общем, бір айда бір видео салған сияқты істеп жатсыз ғой, сіз қараңызшы. Арасында бірақ саласыз да, мынау мысалы 4 жыл болған мына видеоға. Мынау 5 ай болған, мынаған 2 ай болған. Негізі 2 айдан бұрын бастағасыз ба, қалай? Әр кезде бір видео салып бастағасыз ғой. Надан кейін сәл жүйе бар екен. Тамақ пісіру сияқты уже надан кейін. Әр кезде бір видео болғаннан кейін ол да тоже болмайды. Видеоларды рекке шығуында тоже азайтып бұлар. Сосын 2015-те ашылған канал ғой. Бұл 2015-тен бастап дәл қазіргі уақыттың арасын есептейді, бұл полный аналитиканы сөйтіп ортақ ақпарат шығарады, ортақ не шығарады. Сол үшін 2015-те ашылған каналда керек емес еді. Егер сіз 2 ай бұрын бастаған кезде мынау керек емес еді уже. Мына кезден бастап сіз новый канал ашып бастауыңыз керек еді. Бірақ енді сізде уже шамал аудитория жиналып қалды. Енді керек емес, осын жалғастырып кете беріңіз. Шапка, білмеймін, мен шапканы өзгерту керек. Өйткені ешнәрсе жоқ, просто так бір сурет қоя саласыз. Бірақ логотип әдемі, өзіңіздің логотипіңіз күшті. 2 ай бұрын қолға алғансыз, бірақ 2015-те ашылған каналда, түсініппіз ба? Бұл енді рекке шығу үшін 2015-тегі нелердің бәрін бүйтіп қозғап бүйтіп келеді да. Мысалы мен бүгін аштым, ертеңнен бастап мен видеоларды салып кете беретін болсам, ол уже мынау тұрақты істеп жатыр, кеттік сразу уже бір аптадан кейін, 2 аптадан кейін жаймен алды қарай жылжыта береді видеоны. Келесі адамдарға көрсетіп деген сияқты. Сіз енді 2015-тен бастағаннан кейін ол енді қозғалып жатыр да, ол абон оламай жатыр. Бірақ енді жүргізе беріңіз, ол көтеріледі, бұл полигон көтеріледі. Мысалы бизнеске қатысты каналдар, 3 айдан кейін барып көтеріледі бизнеске қатысты каналдар. Детский каналдар 1 айдың ішінде уже көтеріліп кетеді деген сияқты. Так, бір теманы алайық. Динара Бекназарова, қандай канал? Сізде енді орысша ма? Сосын мынаны қараңыздар, каналды қазақша, орысша жүргізіңіздер. Орысша араластырып, қазақша араластырып керек емес. Сіздің каналыңыз описаниялары қазақша жазылғанда, каналдың тақырыптары, бірдеңелердің бәрі орысша жазылып кеткен екен. Сосын мынандай үлкен әріппен жазбай қойыңыздар, керек емес. Мысалы, мына жердің бәрі қазақша жазылған, қараңыз. Менің каналым мынандай деп, мына орысша уже керек емес. Қазақша бастадыңыз ба, қазақша кете беру керек барлығы. Так, біреуінің настройкасын қарап көрейік қазір. Қайсысын қарасам болады, жүйесі бар. Вебипай. Давай Вебипай көрейік. Уағалейкум ассалам. Полезный советы. 2021-де ашылған, 2023-тен бастап. Сағаттап қарап болады. Сағаттар не? Қарным ашты. Егер подписчик, просмотр ешнәрсе болмаған болатын болса, онда ол каналды тасайсаңыз сол кезде. Ал енді подписчик бар, шамалы аудитория жиналған болса, онда оны жалғастырып кете беріңіз. Динара ханым сізде, Динара ханым сізде қазір оценка 0 болып тұр. Сізге сәл YouTube жайлы білім керек, өйткені ешнәрсе жоқ. Каналдың настройкасын толтыру деген нәрсені түсіну керек сізге. Қалай толтыру керек, логика қандай, каналдың вообще настройкасы жоқ та, қарасаңызшы мына. Не теги жоқ, басқа да жоқ, ешнәрсесі жоқ қазір сізде. Сол үшін сізге бұлардың бәрін толтырып шығу керек. Каналдың настройкасын жасау керек, әр видеоға жеке настройка жасау керек. Сосын бала шағаңызбен түскен видеолар ондай нәрсе керек емес. Сіздің темаңыз қандай тема өзі? Торт істеу туралы ма, кулинария тема ма? Онда соған қатысты жүргізіңіз. Керек десеңіз, каналдың атын да сол кулинарияға қатысты қойсаңыз жақсырақ болды. Көбірек адам жинайды. Динара Бекназарова дейтін болсаңыз, ол сіздің шамалы брендіңіз жақсы болмаса, ол тоже керек емес. Егер брендті шамалы жақсы болып енді көтеріп кеткен болса, брендке жұмыс істегіңіз келсе, Динара Бекназарова деген, онда тұра берсін.
Ал енді лицо жоқ болатын болса, онда бір басқаша кулинарияға қатысты бір теманы қоя салсаңыз да жетеді. Өйткені сізге қазір аудитория жинау керек. Футбол жайлы айтшы дейді. Қазір футбол күтіп отырмын өзімде 8-де. 1 сағаттан кейін ба? Ас болсын көріп беріңізші дейді. Тойға шақыру, мен сіздің каналыңызды кезінде көргенмін, мен сізді танимын, сізді жақсы танып тұрмын. Бірақ сізді мен 1-2 рет іздедім, таппадым ше. Инстаграмда тоже іздедім. Шақыру билет жасайтын кездер көп болды. Өзіме де істеу керек болды, жұрттарда көп адам жазып кетті. Сосын сізді таппай қалғанмын ғой. Так, кеттік, ас болсын болса, ас болсын. Ас болсын деген ол шыға ма екен? Ас болсын Айдана ма? Қандай сіздікі? Қайтып табамыз енді ас болсын. Мынау ма? Қанша подписчик бар екен айтсаңызшы болмаса. Мади Каспан деген арнаны іздесеңіз дейді. Болды, қазір іздейміз. Мен зарядым әзір өлмейді. Өлем дегенше. Ожа ұқсаған дейді. Жалпы басқа бір каналдарға разбор жасап отқан кезде сіздер де өз примерно түсініп отыра білсеңіздер, сізге де керек болып қалады. Мысалы мен қазір не туралы істеп жатырмын? Ас болсын деген тема, андай рецепт жайлы, кухняға қатысты темалар. Әйел кісілер жақсылап қарап отырыңыздар. Шапка өте әдемі. Шапка айттым ғой, логотип өте әдемі, бірақ шапка нашар. Шапка ұнаған жоқ, шапканы сәл өзгертіңіз, сәл простой болып қалған шапка, көрініп тұр шынымен. Или болмаса тұра берсін. Бірақ одан да күшті болып істесеңіз әдемі болады. Өйткені сіздің неңіз әдемі. Мына жаққа сілтемелерді қойып шығасыз, оны жаңа айтып отырмын, жаңадан бері айтып отырмын, сілтемелерді қойып шығыңыз. Оның бәрін творческая студиямен істейсіз. 2023-тің майында ашылған екен, 467 подписчик. Бірақ бұл уақытқа дейін сіздің каналыңыз, жалпы ас болсын бұндай темалар жақсы көтерілетін каналдар ғой. Бұл уақытқа дейін нормальный нәтижеге жететін уақыт болды. Шортсты қарамай қойын, шортсты көп салыңыз. Сізде майдан бері қанша уақыт өтті да, бірақ сізде 35-ақ видео бар. Мынаның бәрін шортс деп қарайтын болсақ та өте аз. Сол үшін сізге шортс керек. Күнде бір видео шортс салып отырыңыз. TikTok'тағы, Instagram'дағы видео, сторисдегі видеолардың бәрін салып отыра берсеңізші, ол тұрақты істей берген сайын, ол тұрақтылық, ол YouTube'қа маңызды. Тұрақты салып отырыңыз сол үшін. Так, қай теманы көрейін? Сізде орысша, қазақша ұрап епсіз ғой. Тоже керек емес, ол каналды жай жүргізеді, ол каналды орысша, қазақша қылып жүргізуші. Каналды сәл төмендетіп тастайды, видеосының просмотрларды азайтып тастайды сәл. Бірақ нәбір жақсы атып кеткен екен, торт черепаха без бірдеңе депті. Пицца маргарита. Онда давайте нан көрейін. Қазір Мади Каспан қараймын қазір сізді. Ашпай жатыр. Pizza margarita. Мысалы, сіз тақырып pizza.margarita.perperani. бірдеңе деген мына жерде пицца жасау ғой жалпы,
Онда пицца жасау деп жазғаныңыз жақсырақ еді тақырыпқа. Пицца жасау, пицца дайындау, қалай пицца пісіреміз, үй жағдайында дәмді пицца пісіреміз деген сияқты бір сондай тақырыптар болған жақсы. Өйткені көбірек іздейді. Мен каналға пицца деп жазсам, шығу мүмкін. Пицца жасау, пицца рецепт уже көп шығып жатыр. Пицца жасау десем уже жасау жолдары, пицца рецепт қазақша, мысалы, мыналар уже көбірек ізделеді деген сөздер. Сол үшін осы көбірек ізделеді деген тақырыптарды сіз жазыңыз. Мынандай пицца точка, не точка. Ол пицца деп жазсаңыз бәрі сіздікі шықпайды ғой, орыстардікі шығады ғой. Онда бәрін бір бөліп қойыңыз. Сол кезде пицца жасау деген, пицца дайындау, пицца жасау деп істегеніңізде, сол сөздер мына жақта да болса, и сол сөздер сіздің тегиіңізде де болса, каналдың ключевой сөздерінде де болса, ол жақсырақ болатын еді. Сіздің қазір каналыңыздың тегиінде пицца рецепт, домашний пицца, анау, бірақ пицца жасау дейтін нәрселер жасау бар екен, бірақ ешқайсысы уже оценка жинап тұрған жоқ, көрдіңіз ба? Өйткені сіздің тақырыбыңыз пицца жасау деген емес. Пицца жасау болғанда сіздің уже оценканың қасында 1 деп тұрады, 2 деп тұрады деген сияқты бірдеңе болады. Сол кезде сіздің оценкаңыз жоғары болатын еді. Қазір сізде каналдың ключевой сөзі еш нәрсе жоқ. Каналдың ключевой сөздерін жазып шығу керек сізге полностью. И логиканы түсіну керек. Жаңа айтқанымдай логика керек сізге. Ол логика деген ол өте ұзақ нәрсе, ол логиканы түсіну, психологияны түсіну керек болады ол кезде. Бірақ жалпы канал жақсы. Обложкалар жайлы не айтайын? Обложкалар енді средний, қатты жақсы да емес, нашар да емес. Жақсы, орташа. Бірақ мыналар енді сурет, әрбетінде суреттер әдемі көрініп тұрғаннан кейін олар нормально екен. Мынандайлар енді сәл нашарлау көрінеді. Мындай жанындай жазулар ше. Сол үшін тоқтамай жұмыс жасаңыз, и жаңағы настройка жасау деген түсініп алыңыз сіз. Қалай настройка жасау керек, ключевой сөздерді қалай жазу керек, и каналдың настройкасын, и әр видеоның жеке-жеке настройкасын. Видеоларды бір-біріне жалғау, конечный заставкалар, подсказкалар жазуларды, соларды қоюды істеңіз. Өзіміз жасаймыз ғой? Иә. Так, кеттік. Дала дауысы. Оны қайтып жазам, да дегенді. Оны қайтып жазам? Да. Оны енді үлкен әріппен жазу керек пе, не істеу керек пе? Дала дауысы. Неге бүйтіп жазған кезде сразу шықпайды? Мынау ғой, иә? Осы ма? Осы болса иә деңіз. Сразу жазып жүріңіз. Жақсы, шүкір, Фариза ханым, өзіңіз қалайсыз, амансыз ба? Кеттік, дала дауысын көріп тұрсайық. Сізге де айтатыным сол жаңа айтқандай, каналдың описаниясын толтырасыз, толығырақ жазасыз, енді үлкен әріппен жазу деген керек емес, и о канал жақтағы сілтемелерін қойып шығасыз полностью. Кеттік. Шорт, сізде 9 видео тұр. Қандай видеолар жалпы өзіңіз? Махаббат қызық мол жылдар. Кинолар ма сонда андай? Каналдың настройкасын жасаңыз. Каналдың ешқандай настройка жасалмаған, и әр видеоға жеке настройка жасау керек. Сізде қазір махаббат қызық мол жылдар деген мен видеоны көріп тұрмын, дәл қазір. Бірақ сіздің оценкаңыз 7 ғана болып тұр. Неге 7 ғана болып тұр? Өйткені махаббат қызық мол жылдар дегенге қатысты настройка жасамағыз. Тегилердің өзін қарасаңыз, Қазақстан, әндер, топ әндер, не керек бар мысалы, тым қатысы жоқ қой. Лирика, бірдеңе деп. Лирика деп сіздің каналыңыз шықпайтын, ол белгілі ғой. Онда жаңағыдай тақырыпқа қатысты нәрседен көбірек жазыңыз. Сосын мынау тема жалпы не туралы, музыкалар ма, болар? Или не ма? Кино ма? Өйткені 57 минут деген, да?
жалпы музыкалық каналдар сәл апасын енді, бірақ бұл ескі әндер болғаннан кейін ескі әндерге авторский нелер келмейді. Сіз настройка жасауды үйренуіңіз керек болды. Просто настройка жасауды түсініңіз. Мақұл, шапка бірдеңе дегендер сәл нашар ғой, бірақ онда да хотя бы настройка жасау дегендер теманы түсініп алсаңыз, аналардың бәрін өзгерту керек болады. Бірақ аналарды сосын жаңағы канал жақтағы сілтемелерді қою, мына шапка дегендердің бәрі өте қате нәрсе. Сәл өзгерту керек болады сізге. Сәл качественный істеу керек уже, качественный. Кеттік, арт продакшн кеттік. Мен тез істемесем уже қазір үлгермей аламын. Мен тоже қазір футбол көретін едім. Арт продакшн десем шыға ма, шықпай ма, точно шыға ма? Мен былай шет жағасын тез бүйтіп айта салайын. Мен негізі бұл жалпы өзім сырттай ғана айтып жатырмын ғой. Негізі бұл сабақтың ішінде, курстың ішінде бұлар негізі ішінен қарап айтамыз ғой сабақты. Қазір енді сыртынан ғана айтып отырмыз. Сыртының өзінде де кейбір кісілер мә деп қалады ғой, былай қыласа. Сыртының өзінен көп нәрсе айтуға болады да, сыртының өзінен. Ал каналдың ішіне кіретін болса, ол басқа нәрсе болады уже. Қазір енді каналдың сыртынан еще шет жағасын ғана тез айтып келе саламын. Қалған сұрақтарды жекеге жазып қоя беріңіздер. Арт продакшн деген сіздікі ұнау ма? 6000 подписчик бар. Осы болса я деп жазып жіберіңіз. Мен тез жасап кетейік. Давайте лайк басайық, достар, просто. Лайк басайық. Стоматолог Қазыбек қаз қараймыз. Рахмет, Алла разы болсын дейді. Сіздерге де рахмет. Мади Хаспан деген жаңа көрімде. Футбол туралы не сүрге болады? Типа алтын доп сияқты. Футбол жаңалықтарын кейде ойын ойнайтын болсаңыз, сол ойындарды түсірсеңіз де болады. Мысалы, мен PlayStation ойнауға жақсы көремін ба? Соны экран запись арқылы түсіріп істесем болады деген сияқты. Футбол жаңалықтарын айту деген сияқты. Футболдың кадрларын қырқып салу енді сәл авторскийге кетіп қалады, бірақ оның өзінің ережесі бар да. Алтын допта да кадрларын қосады ғой, мысалы, басқа жаңалықтарын айтқанда да кадрын қосады. Бірақ ана әр кадрын, әр видеоның секундын 4-5 секундтан асырмайды. Сол сияқты 4-5 секундтан 40 1-2 минут шығарып, артынан өз даусыңызбен, немесе музыкамен деген сияқты бірдеңелерді істесеңіз жақсы болады. Кеттік, арт продакшн, осы дедіңіз ғой, арт продакшн дейді. Так, шапка. Уже нота бар екен сізде, бірақ шапка сізге одан да күшті болу керек шығар, өйткені сіздің нотаңыз бар. Сіз енді качественный нәрсе, бұдан да качественный нәрсе істеуге өйткені лайықсыз. Мынау сәл мені бұзады мындалар ше, мында шапка мында нелер сәл сіздің уровеніңізді, сіздің деңгейіңізді сәл төмендетеді. Өйткені сізде нота бар, жалпы мына жақта сілтемелер қойған. Мінекей дәл осы сияқты сілтемелер қоясыз, Instagram, Telegram деген сияқты. Сосын мына жақта сілтемені сәл жоғары, описаниені сәл жоғары көптеу жазсаңыз. Шортс керек. TikTokта салып отқан, Instagramға салып отқан шортстарыңыздың барын салып тастаңыз тоғыл тұрып. Өйткені сізде өте аз шортс, бірақ шортс бар екен. Мына видеолар кімнің әндері жалпы болар? Нұрбол, Қожаны. Давайте көрсек. Күшті екен, не? Телеграм бар ма сізде? Телеграм бар ғой, әнді телеграмға сап қой көрейік менің. Телефонға істеймін. Ерлан Қадырбаев мұңайма деген ән екен. Бірақ қазірде оценка 0 болып тұр. Аңғараңыз. Каналдың настройкасы еш нәрсе жасалмаған. Канал жайлы, каналдың теги, хотя бы тегилерде еш нәрсе істелмеген да. Бұл жерде, хотя бы мына жерде жаңағы Ерлан мұңайма деген сияқты жазылып тұру керек еді. Сізде енді каналдың настройкасын жасау дегендерді түсіну керек сізге. Өйткені мынаның бәрі неге байланысты? Каналдың рекке шығуына тікелей байланысты. Сізде енді настройка жасалмаған. Сізде настройка жасау дегенде білу керек, үйрену керек.
осылай әртүрлі әндер саласыздар ма, или мынаның бәрі өзіңіздің студияңыздан шыққан нәрселер ғой жалпы, бұның бәрі өздеріңіздің арт студиядан шығады ғой. 400 мың уже подписчик написапты, просмотр жинапты. Мысалы кеше мынаны көрейікші, осыған қатысты настройка жасалу керек еді. Уже қойылған шығар, көре салайыншы да. Неге істемеген? Қазір сізді ешнәрсе жоқ та, қарасаңызшы, мынандай да жоқ, мынандай да ешнәрсе жоқ. Қазір сізде канал туралы ешнәрсе жоқ. Оценка қазір 0 болып тұр да, мынаны қараңыз. Бірақ осының өзінде де қазір мақал, енді сізде 400 мың просмотр тұр ғой. Бірақ бұл ән уже қаншама мың просмотр уже далаға кетіп қалғанын мен біліп тұрмын. Бұл өткен, бұл тренд, бұл ән не болды ғой? Хит болды ғой кәдімгі, сен кездесуге келмедің деген. Неге бұл ән настройка жасаған кезде Ергеш, сен кездесуге келмедің деген сияқты настройка жасалу керек еді да мына жерге. Мен қазір сен кездесуге келмедің деген кезде сіздің видеоңыз мақал шығуы мүмкін, бірақ басқа адамдар көп басқалардың көріп кеткен шығар. Өйткені бұл миллионның үстінде жинайтын музыка. Мен Қабдолдың ақ көйлек киген көк көйлек деген әні бар ғой. Басында ол әннің аты тойға шашу тұғын, білесіздер. Тойға шашу деп салған кезде ақ көйлек киген көк көйлек киген деген ән хит болады сол жері. Біздікі сол кезде 2 миллион ба 3 миллион ба болып тұрған, басқа біреу ақ көйлек киген көк көйлек киген деп салған ғой. Анаңқы біздің артымызда миллион жинап келатыр да. Сосын мен сразу өшіп ананың несінің видеосын неге жібердім да, мен ақ көйлек киген көк көйлек киген дегенге қарай настройка жасадым, менің видеомның просмотр бірден 40 миллионға жетті. Вот просто бір логика. Просто жұрттың бәрі сразу сен кездесуге келмедің деп іздейді, оны явно ол белгілі да, сен кездесуге келмедің деп іздейді. Өйткені сол жер ғана хит мына жері. Әннің аты мақал басқаша болса да, просто сен кездесуге келмедің деген сияқты іздейді. Мысалы мына жерде қаншама міне, мына жаққа 300 мың просмотр кетіп қалды, мына жаққа 1 миллион бірдеңе кетіп қалды да, мысалы. Қаншама просмотрдың бәрі уже басқа жаққа, басқа каналдарға кетіп қалды. Солардың барлығы сізге келетін еді. Уже 1 миллионнан асатын просмотр болатын еді. По-любому мен біліп көріп тұрмын, өйткені бұл ән хит болған. Сен кездесуге келмедің деген өздері не жақта да қаншамасы 20 алдыңнан бәрі сізге кетіп қалатын еді. Просто настройка жасауды үйреніп алыңыз. Сол Мәди Қаспанды көрейінші, әлінен бері жазылды жаңағысы. Ұят болды. Стоматолог Қазбек қазір қараймыз. Мәди Қаспан. Мынау ғой сіздің каналыңыз, осы шығар басқа. Мына жаққа сілтемелер қою керек, мынаны толығырақ жазу керек. Мәди Қаспан арнасы сізге арналған арнаға жазылып пайдалы ақпарат шығып тұрады. Сізге арналған. Бұл не үшін мен тіркелуім керек, мысалы, соған қатысты жазып қойсаңызшы. Бұл Мәди Қаспанның арнасы, бұл каналда мынандай нәрселер айтылады. Не үшін өйткені пайдалы ақпарат арнаға жазылып пайдалы ақпарат шығып тұрады дегенсіз да, ол не, ол соған қатысты нәрселер жазып қойыңызшы маған. Описанияны толығырақ жазу керек. Бұл канал не үшін ашылған, не үшін тіркелем оған деген сияқты. Мына осылай сияқты нәрселер жазып қою керек. Міне уже плейлистке бөлетін дәрежеге жетті ма? Шортсты білесіздер, шортсты қарамайын, бірақ шортсқа көп видео салу керек. Шортстың просмотрлары болады дейсің. Бұл жалпы не туралы, бұл канал не туралы өзі? Кюнет жүр арасында, еңліктің әні жүр. В общем, әртүрлі видеоларда сала бересіз қоясыз, сондай ғой негізі. Не жоқ та, бір мақсат, бір не жоқ та. Мен ағын қарадымда бір Каспий магазин сияқты бірдеңе сияқты көрінді. Каспий пей ма бірдеңе сияқты. Соған қатысты бір ақпарат беретін шығар десем. Криптовалюта деген не дейді мақұл? Настройка жасау туралы бір айта салайын.
әртүрлі видеолар болғаннан кейін ол тоже рекке шықпайтын белгілі уже ол әртүрлі видео болғаннан кейін бір жүйе жоқ болғаннан кейін рекке шықпайды. Бір нәрсеге қатысты настройка жасау керек қой. Мысалы стоматолог Қазбек деген кісі, соған қатысты настройка жасау керек та. Мысалы стоматолог Қазбексіз ба, соған қатысты настройка істелу керек, полный стоматологияға қатысты. Мына жерде де сол сияқты бір жүйе болу керек та, бір тақырып. Сізде қазір каналдың настройка жасалмаған, ешнәрсе жоқ қой, короче, сізде ше, просто видеолар сала бергенсіз болды. Оценка 0 болып тұр қазір. Соны көрсетейін бе, көрсетпей ақ қойын ба? Оценка 0 болып тұр. Мынаның бәрін, в общем, минимум 40-тан жоғары көтеру керек сізге. В общем, басынан бастап істеу керек. Ешнәрсе жоқ, просто настройкаларды хотя бы істеу керек. Ешқандай нәрсеге, авторский ешнәрсе келіп тұрған жоқ қой, иә? Кеттік, стоматолог Қазбек кеттік. Мінекей стоматолог Қазбектің каналы. Кәмес былай шет жағасын ғана айтып отырып қойған, сыртынан қарап. Көңілді стоматолог дәрігер Қазбек. Осы жылдың соңына дейін 10 мың подписчигі. Мына жаққа сілтемелер қойсы, TikTok, Instagram, WhatsApp деген сияқты. Мынарды көрмей ақ қояйын. Shorts. TikTok-тағы видеоларыңыздың бәрін сала бересіз осы жаққа. Instagram-дағы Reels-тағы видеолардың бәрін сала бересіз. Тоқтамай. Кейбір видеолар жақсы жинаған, кейбір видеолар сәл жай жинаған. Бұл жаққа да настройка жасауға болады, бірақ оны көрмей ақ қояйық. Так, бір жүйелі бір тақырып бар ма, бір андай нақты? Әр ісіреге жасаңыз, қызыл ек қышып кетті. Істіңіз болмаса не істеу болады? Жалпы шапкалар, обложкалар жалпы түсінікті негізі. Бірақ бұдан да күшті қылып жасау керек сізге. Сәл жоғары деңгейде жасау керек. Бір тақырып көресінші. Аузыңыздан иіс шығу деген теманы көрейінші. Қандай программа жақсы? Қандай программа жақсы дейсіз ба? Неге? Қандай программа жақсы? Монтажданға ма? Монтажданға телефонмен істейтін болсаңыз, CapCut'мен істей беріңіз. Шапка істейтін болсаңыз, телефонмен Canva-мен істей беремін, мен PixArt-пен жасай беремін. Әртүрлі. Каналдың настройкасын жасаңыз, каналда ешнәрсе жасалмаған сізге. Каналдың ключевой сөзі жасалмаған. Каналдың ключевой сөзін толтырыңыз, полностью жасап шығыңыз каналға қатысты. Сосын тегиге сәл логика керек болады. Ауыз сасығанда не істеу керек? Тақырып не өзі? Аузынан қатты иіс шыға ма? Аузынан қатты иіс шыға ма деген сияқты тақырып аяқта тұрма, онда ол мына жақта да жазылу керек. Сонда сіз көбірек ізделет деген тақырыпты жазасыз, ауыздан иіс шығу деп ізделейтін применный тема ше, мен қазір көрейінші. Өйткені сіздің тақырыпқа қатысты толтырмаған настройка. Ауыздан жағымсыз иіс шықса деп, сөз. Жағымсыз иісті кетіру шықса не істеуге, ауыздан су ағу. Мына сөздердің барлығы мына жақта тұру керек. Иіс шықса деген ешнәрсе жоқ екен, иә? Аузыңыздан жаңағы көбірек ізделет деген тақырыптарды көрдік қой, ауыздан иіс шықса, ауыздан қатты иіс шықса деген сияқты бірдеңе шықты ғой, мына тоже. Солардың бәрі мына жерге жазылу керек. Сол жазылған нәрселер мына жақта да жазылып тұрса, дәл сол жазылған нәрселер мына жақта да жазылып тұрса, сол кезде бұл оценка жоғары болады. Мен уже 45-тен жоғары болған, бұл одан да жоғары болу керек еді негізі. Өйткені мына саласында бір қатты бір эксперттер, бір ютубтан айырып жатқан ешкім жоқ. Өйткені сіздің қасыңызда да ешнәрсе жоқ, бір деген нәрсе, екі деген нәрсе ешнәрсе жоқ. Тіс деген нәрсе, мысалы тіс ауырғанда деген мынаған вообще қатысы жоқ. Өйткені сіздің тақырыбыңыз ауыз сасу деген тема
мына жерде ешқандай керек емес. Зуб болит, анау мынау мынаның бәрін өшіріп тастаңыз да, оны ауыз сасыса, жаңағы ауыз сасығанда қандай иіс бірдеңе дегендер бар ғой, соларды жазыңыз. Жалпы шапкалардың бәрін жаңағыдай PicsArtпен немесе Canvaмен жасай беріңіз. Мыналарда негізі нормально, түсінікті. Сосын шапканы сәл өзгерту керек шығар, өйткені әшейін бір сурет қоя саласыз, шапкаға шамалы жазу керек, или бір сурет болса, стоматологқа қатысты бірдеңелер жазылса, хотя бы. Энергиям басылып отыр. Так, кеттік келесі. TikTok стрим дегенде, TikTok стрим сізде TikToктағы видеолар ғой, енді явно ғой, сондай шығар. TikToктағы стримдерді скрин істеп салбатсыз ба? Полезные советы дейді. Енді орысша контент болғаннан кейін ол қатты неғын кетіп тұрған жоқ шығар. Қазір көрейші. Просто бір кісілерден көріп алады да, соны осындай темалар жақсы өтіп отыр дегенде. Көп адам сөйтіп секіріп кетіп отыр ғой. Ол кісі кім екенін де біліп тұр өздері. Қайсысы, мысалы, енді полезные советы деп жаздым, мысалы. Просто бұған қатысты нәрселер уже толтырып тастағанда біраз. Одан да қазақша жүргізсеңіз жақсы бар еді. Так, енді қайтып табамын мен сіздің каналыңызда. Логотип осы жасыл дейді. Білмеймін, мен шықпай жатыр ғой. Полезные советы дұрыс қой, мен жазғаным. Дұрыс. Білмеймін, мен сіздің каналыңыз шықпай жатыр. Или бір шығатын бір тақырып бар ма еді, мынандай деп жазсаң шығады дейтін. Полезный советы дегенге қатысты настройка жасау керек сізге, өйткені оған қатысты настройка жасап тастаған адамдар бар, қаншама адамдар. Кейбір ютуберлер де бар осыған қатысты жүргізетін. Сол кісілерге қарап жүргізген шығарсыз енді. Жалпы мен ұсынарым, бұндай теманы жүргізбей қойсаңыз жақсырақ болар еді. Басынан бастайтын болып жатсаңыз, жаңадан канал бастайтындар, бұндай орысша контенттерге жақындамай қойыңыздар. Орысша бір андай пайдалы кеңестер айту, мысалы, денсаулыққа қатысты бірдеңелерді түсіру керек емес. Так, Айболат Қожағалиев кеттік. Қожағалиев, бе? Қожағалиев. Жазме. Шығар, ауадағы жүрет ұқсас деген. Гаухар Оразбек қызы, қазір көреміз. Так, қазақша тренингтер, отбасылық ойындар, қызықты мастер-класстар, ол күшті. Мастер-класстар әр сенбі жаңа видео дейді. О, күшті. Шапка өте әдемі, түсінікті. 10 подписчик алыпты, молодец, күшті. 2011-де ашылған екен канал. Дұрыс, өте күшті. 2011-ден бері жұмыс жасасаңыз, жақсы нәтиже болады. Мына жақта міне сілтемелерін көрдіңіз бе? Facebook тұр, VK тұр, Telegram тұр, Instagram тұр, және де ok.ru дейтін, ол да бар екен, окей. Қазақша тренингтер дейді. Уже сообщество тоже болу керек. Суреттері бар екен уже. Осы сияқты посттар тоже шығар керек. Сізде аз екен, бірақ опростар шығарыңыз, көбірек опрос шығарыңыз. Өйткені ол опросты, мысалы, мынандай ма, я или жоқ деген сияқты опростар болатын еді ғой.
Я жоқ деген нәрсені басқан сайын видео охваты ненің охваты көтеріле береді, каналдың охваты. Плейлисттер, қызықты ойын, қазақша рецепттер, Жасұлан, пайдалы кеңестер. Күшті. Шортс. Шортс аз екен, бірақ шортсты күнде бір видео салып отыруға тырысыңыз. Сол кезде айына 30 видео салынады. TikTok'тағы, Instagram'дағы, стористегі сияқты сондай видеолардың бәрін салып отыра беріңіз осы. Неге? Бірақ шортс қадан настройка істеуге болады, ол жағын бірақ не алмай қойық. Оны қарамай қойық, ұзақтау. Мына жерден бір жүйелі бір тема болса, нақты бір тақырып болса қарайық. Арифметикалық амалдар. Давайте осыны көрейік. Жекеңізге ссылка жіберермін. Я жіберіңіз. Инстаграммен жіберсеңіз, Инстаграмнан қараймын. Уже мен как будильнигім жырлайды телефонның. Қазақша тренинг. Қазір сіздің оценкаңыз 8 ғана болып тұр да. Оценка жасауды сіз каналдың настройкасын жасауды үйрену керек сізге. Өйткені сіз жалпы настройка жасауды білмейсіз, просто салып жатсыз. Сосын кейбір нәрселерге әйтеуір теги жазу дегенде бір-екі нәрсені жазып қоя саласыз. Ол теги жазу дегенде әйтеуір бір сөз жазу керек емес ол жерге. Оның өзінің бір ережесі бар, логикасы бар ол жерде. Қандай сөз жазу керек, оны түсініп алу керек сізге. Мысалы арифметикалық амалдар деген тема тұр ма? Арифметикалық амалдарды іздейтін болсам, сіздің видеоңыз шықпауы мүмкін. Неге шықпайды ол? Өйткені сіз оған қатысты настройка жасамағансыз деген сияқты. Іздеп көре салайын ба, или іздемей қойын ба? Өйткені сіздің мына жақтан ешқандай настройка істелмеген. Каналдың ключевой сөзі нет деп тұр. Ондай нәрсе еш нәрсе істелмеген. Әр видеоның жеке-жеке настройкасы теги, ондай нәрсе еш нәрсе істелмеген. Бәрін жасап шығу керек. Сосын обложка дегендердің бәрін өзгерту керек па? Сәл мұғалімдерский ғой енді мұғалім. Бірақ обложкалар нормально екен. Кейбіреулерін ғана өзгерту керек болады. Мысалы, мыналар әдемі. Аларға может қою керек шығар. 2011-ден бастап жүргізіп келгеннен кейін бұл енді жақсы ғой енді. Бұл уақытқа дейін подписчик жинап алатын уақыт болды. Бірақ сіз настройка нелерін істейтін болсаңыз, бұдан да тезірек көтеріледі бұл. Оның подписчик деген сіз почти 2011-ден бастап емес, бір жылға жетпей 6 айдың ішінде жинап алатын нәрсе ол. Оның подписчикті. Осындай контентпен. Так, канал қардың ма? Көрмеген канал бар ма, жоқ па? Так, Гаухар деген кісі шығып кетті ме, шыққан жоқ па? Гаухарды көрейікші. Сонымен өзі қазір тез осы 2-3 адам қалған сияқты, оларды көріп тастайын, сонымен эфирден шығайын. Давайте тез. Тамақ? Пісті ма тамағың? Қана 2-3 адам болды соны. Кыз менде матчым асылады ка. Кеттік Гаухар Оразбек қызы. Пайдалы ақпараттар көріңізші, болды қазір көрім. Осыдан кейін сізді көрім. Гаухар шығып кетті ма, шыққан жоқ па, отыр ма? Отыр, е? Кеттік қолөнер, о күшті қолөнер. Мына жақтың бәрін толтырасыз. Білесіз, жаңадан бір айтып отырмын. Сілтемелер қойып шығасың мына жақтың бәрін. Instagram, TikTok болмаса, TikTok, Instagram ашыңыз. Өйткені TikToktан, Instagramнан көп адам келеді. Мына сіздің тақырыптаңыз TikTokта қатты өтетіндей темалар ше. Бірдеңе қырқып, лайф сияқты видеолар түсіріп салсаңыз, ол тезірек көтеріледі. YouTube'та да сондай, TikTokта да сондай. TikTokты сіз қатты пайдаланыңыз. TikToктан 10 мың подписчик жинау оңай, 10 миллион просмотр жинау оңай деген сияқты. Ол жақта қаншама адамдардың бәрін осы YouTube'қа шақыратсыз. Өйткені сіз 2023-тің июлінде ашқан екен, ол жақын арада. Бірақ жақсы екен. Шортсты көп саласыз, соны білесіз. Жаңадан бір айтып отырмын.
мына темалардың бәрі негізінен алады. TikTokта жақсы кетеді, мынандай темалар жақсы. Бірақ енді сіздің түсіріліміңіз мыналар болмайды енді мынандай. Не мына болмайды ғой. Сәл видео түсірген кезде де сәл оған да мән берген дұрыс болады. Видео монтаждайтын кезде де мән беру керек оған. Тек кетіп бантикті көрсең. Пайдалы ақпараттарды көріп тастайын одан кейін тез. Басқа ешкім қалмады ғой, бәрін көріп тастадым, иә? Интернетте уже жаймен басылып барады ғой. У меня есть тетя, которая любит смотреть, как убираются в квартире. Авторы таких. Сосын ана видеодағы әрбір жасалатын әрбір іс-әрекеттің барлығы ол видеоның просмотрын, подписчик жинауға тікелей байланысты. Мысалы, керек десеңіз, закрепленный комментарийдің өзі үлкен рөл атқарады. Закрепленный комментарий нандай ма деп сұрақ қойып кетіп, соны закрепить етіп қоятын болсаңыз комментарийді. Жұрттар комментарий жазады. Комментарий көбірек жазылған сайын, лайк көбірек басылған сайын ол рекке қарай шыға береді деген сөз. Ол белгілі. Бантик тегу деген бірақ теге жазыпсыз. Бірақ сізге көбірек жазу керек еді. Өткен сіздің оценкаңыз қараңыз, қазір 6 ғана болып тұр. Сіздің оценкаңызды минимум 40-тан жоғары қылу керек. Жалпы өзі 40-тан жоғары болу керек қой оценка деген. Сізде 0. Каналдың настройкасы жасалмаған. Нет деп тұр өзі сіздің каналыңызда. Несі? Каналдың ключевой сөзі жоқ. Тек екен бантик тегу дегенде бір жазасыз, онда сәл логиканы түсіну керек болады. Өйткені сіз бір ғана сөз жазасыз. Одан да көп нәрсе жазып, біз оценкаңызды көтеріп алатын уже уақыт болды. 6 ғана да сізде қазір 6 ғана. Оны көтеру керек, 40-қа дейін көтеру керек. Бантик тігу дегенде, может орысша жазыңыз, қазақша жазыңыз. Бантик тігу деп орысша жазайды біреу, қазақша жазайды біреу, бантик тигу деп орысша шрифттермен жазайды деген сияқты. Сондай логиканы қарап көріңіз. Алматыдасыздар ма дейді. Иә, Алматыға келдік. Сосын обложкаларды өзгертіңіз сәл. Обложкалардың барлығы сәл бір жағынан сәл детский сияқты болып тұр, и дұрыс көрінбей қалады. Мысалы, ашық светпен ашық свет үйлеспейді, ол белгілі. Мысалы, ашық светпен ашық свет тексттер үйлеспейді. Сол үшін екеуін екі түрлі свет қылыңыз. Ашық па, онда екінші темныйлау болсын деген сияқты. Артындағы фон. Пайдалы ақпараттар. Алмагүл Гуралиева. Пайдалы ақпараттар деп іздеймін ғой, пайдалы ақпараттар десем шыға ма точно? Пайдалы ақпараттар десем шығатынына сенімсіз ба? Алмагүл емес, Гүлнұр дегендік шығып тұр. Так, мына бірінші канал тұр мына жерде. Осы ма 1 или мынау 2 или 3 Нұралиева. Жоқ, қалай іздейін? Нұралиева деп іздейін ба? Қалай іздей көрген? Яқ пайдалы ақпараттар дегенде тоже көп екен. Қайсысы бұған қалай табамыз сізді? Пайдалы ақпараттар және қызықты видеолар. Көрейік. Қайсысы? Жоқ қана жерде андай. Пайдалы канал деген бар екен. Андай логин жоқ па сіздің? Логиніңіз болса? Пайдалы және қызықты дейді. Сіз настройка жасап бердіңіз, өзі точно пайдалы ақпараттар дегенде шығатындай, пайдалы ақпараттар және қызықты видеолар деп іздегенде шығатындай настройка жасап беріңіз.
өзіңіз былай іздеп көріп пеңіз, каналыңыздың атын шыға ма екен? Басқа қалай іздеймін енді? Басқа шықпай тұр ғой енді. Менің видеом шығып кетті ғой, Кахот жүр ғой жақта. 34.000-74.000 просмотр етті. Менің каналыма разбор жасап бересіз ба дейді. Неге жоқ болғанда енді шықпай жатыр ғой, сіз настройка жасалмайсыз ғой. Настройка жасалмаса ол, тем более пайдалы ақпараттар деген каналдың аты пайдалы ақпараттар болса, ол шығу қиын, өйткені пайдалы ақпараттар деген ол тақырыпта түсірген нәрсе көп та, видеода көп, каналда көп, ондай ол туралы настройка істелмесе ол шықпайды. Біз каналдың атын өйтіп қойдым, шығады деген сөз емес қой, болмайды ғой. Шығатын бір тақырыбыңызды айтыңыз болмаса, точно шығады деген. Каналымның ссылкасын жібергем дейді. Ол мына жерден қазір көре алмаймын. Онда сіз инстаграмға сілтемесін жіберіп қойсаңыз, мен инстаграм болса кейінде ашып, болмаса ертең қарап көреміз. Мынандай логин біліп алыңыз, мысалы мен немнің несі Кахот деген болса, оның астына логинді Кахот деп қойғам. Жаңа жерде де кейбір кісілер логин жіберіп жатыр. Сразу ашып жатыр да. Алдына собачка қойып. Накс, сіздікі қандай? Сілтеме жіберіпсіз. Маржан Хантмай. Сондай ма? Менікін қарап беріңізші дейді. Уже уақыт болып қалды. Давайте тез жіберіңіз онда. Маржанды көрсетейін оған дейін. Маржан шығып кетпесе. Маржан 30 ба? Давайте, в общем, ровно 8-де эфирден шығайық. 6 минут қапты. Қайыпты ғам сен аю. Маржан Бөлекбаева деген ба? Сома сіздікі? Осы ғой, почти осы ғой. Менің каналыма қош келдіңіз. Сразу шапканы өзгертіңіз. Логотипті өзгертсеңіз, сәл каналға қатысты жүргізсеңіз сразу ше. Канал андай ма? Жалпы тамақ пісіру, кулинария, анау тема ма? Онда соған қатысты жаңағы істеп жатыр ғой, ас болсын, қош келдіңіз, ас болсын, дәм болсын, бірдеңе дейтіндер ше. Кухняға қатысты ас мәзірі деп аттарын қойып жатыр ғой әртүрлі. Сол сияқты қойсаңыз, ол міндетті түрде ол сурет қою керек емес, міндетті түрде ондай емес. Егер дұрыс істей алмайсыз ба монтажда, онда жаңағыдай басқа бір тамақтың суретін бірдеңе сондайларды қойсаңыз, аспаз повар деп бірдеңе деп неге жазсаңыз, өзінше түрлі әдемі суреттер шығарып береді аспаздың ше, андай. Сондай суретін қойсаңыз, сәл качествоны көрсетіп береді. Мыналар уже качествоны сәл төмен түсіріпті да. Сапасын төмен түсіріп тұр сіздің каналыңыздың. Мына жақта сілтемелерін қойған екенсіз, оны тоже көбейдіңіз. Инстаграм тұр екен, тикток, басқа. Тикток жоқ па сізде? Тикток жүргізіңіз. Тикток міндетті түрде керек, ол ютубты жүргізу үшін. Шортсты көбірек сала беріңіз. Шортсты, сумка, анау бәрін араластырып тапсыз ғой. Не туралы жалпы канал өзі? Не туралы өзі канал? Мамандығым акушер дейді. Еңбектің осыла бойынша бір қатар ақпараттар салынатын болады. Акушер деп арғай тамақ істеп кеттіңіз ба? Біздің андай неңіз жоқ қой, бір жүйе болмай тұр ғой. Не жоқ та? Акушерлік деп ашып, неяқты пайдалы кеңес қылып жүргесін, неғын алқа істеу, неғы басқа шауып кеткен. Бір нақты бірдеңе керек болады сізге. Болмаса таза Маржан Бөлекбаева деңіз да, каналдың аты әртүрлі бір пайдалы ақпарат деген сияқты болсын. Болмаса бір тамаққа қатысты болсын. Тамаққа қатысты көп жүргізесіз ба, онда тамаққа қатысты толтырыңыз ол настройкасын бәрін. Мысалы бауыр торты ма? Бауыр торты деген қазір қарасам, ол каналдың настройкасы явно жасалмаған, мен қазір көре салайын. Өйткені алдын андай қылып толтырмай қойыңыз алдын. Керек емес қой, алдына хэштегпен, тақырыпты хэштегпен жазу деген ол дұрыс емес уже.
Каналдың еш нәрсесі жоқ, мінекей қараңыз. Каналдың ключевой сөзі, каналдың еш нәрсесі жоқ. И оценка 0 болып тұр, мінекей. Оценка 0 болып тұр. Сізге оценканы көтеру керек. Жалпы настройка жасауды үйрену керек сізге. Настройка жасаңыз. Каналды полный жасаңыз, в общем. Андай сала бергесіз, бірақ енді видеоның сапасын көріп отқан жоқпын. Видеоның сапасы жақсы шығар. Бірақ енді басқа жағыда примерно банан туралы, банан и жаңағы не дегендерді іздесе шықпайды да сіздің канал видеоңыз. Жылдап отыр, в общем, менің матчым басталады. Жаңағы қанат деген кісі сол кезде жібермеді. Все, онда жақсы, мен эфирден шықтым. Қалғанын құдай қалса ертең көреміз, қалған кісілерді. Болмаса маған инстаграммен жіберіп қойыңыздар.